ассалаумағалейкум мардақты ағайын бүгін жексенбі сіздер үшін демалыс ал біздер үшін сіздерге қызмет ететін күн аптаны қорытындылайық эфирде шенеуніктерді бір шыбықпен айдайтын нартай Ньюс Кет! жерді жекеменшікке сату сатпау дегенді жалпы халықтық гифке айналдырып жіберген біздің биліктің бұралқа әрекетіне бейсенбіде нүкте қойылды ол қадамды қасым жомарт тоқаев жасады өзі бастамашы болған жер туралы заңға қол қойды енді қазақстанның жері шетелдік азаматтар мен шетелдік компанияларға өзге елдің үлесі бар қазақстандық компанияларға азаматтығы жоқ адамдарға сатылмай және жалға берілмейді ду қол қатала. енді екінші мәселе бар ол қазақстан азаматтарына жерді сату сатпау 2016да он жыл мораторий жариялап едік биыл тағы сөйтті в 5 жыл сайын қоған бір дүрлігет. сосын билік мораторий жариялайды қазір 2026-ға дейін отандастарға сатылмайды әрі қарай белгісіз че там продлевать будем қуанайын десең құп кетеді біздің чиновниктер бұл енді олардың дәстүрі мынаны қараңыздаршы бейсенбідегі жаңалықты естіп бөркіңді аспанға атайын десең сәрсенбіде біздің депутаттар а тоқта депутаттар иә депутат депутат иә депутаттар бүлдіріп қойды не істеді ойлайсыздар қашанғыдай бәрін ботқа қылды басқа қолдарынан не келуші олар байқоңыр ғарыш айлағын жалға беру мерзімін 2020 жылға дейін ұзартуды мақұлдады да ты че еще ұялмай не дейді десеңіздерші байқоңыр жалға берілген 27 жылда бюджетке үш миллиард доллар сол ақша қайда үнемі миллиард түсті миллион келді деген әңгімені естиміз бірақ көрмейміз че там өздерің отбасыларың тоқалдарың тойған болса бізге де берсеңдерші байқоңырдағы бұқараның өмірін гептелге айырбастаған ақшаның дәмін көрейік көз жастың қайғының кермек дәмі татитын шығар та. бірақ біздің шенеуніктерге бәрібір аппетиттері до того мощный бәрін жұта береді тақалып та қалмайды өздері қазақтың даласын саудаға салған депутаттардың тірлігі мұнымен бітпейді олар союз екі зымыран тасығышын қолдану туралы заңды мақұлдады әлгі бәле керосин оттегімен ұшады жылына үш ретке дейін сынықтары қостанай облысы жангелді ауданының аумағына құлайды төбемізден ракета жаудырған үшін ресей төрт жүз доллар төлейді құнымызды біле жүрейік ағайын төрт доллар тұрамыз расклад понятен ақшаны аудандық бюджетке төлейді олар жейді қалғанын жоғарғы жақ жейді бітті ал ракетадан ауру болған адамдарға қымбат пачка пачка дәрі жазып береді сызба былай ракетаны ұшыруға қол қойған біздің билік ракетаның құлайтын орны біздің жер ауру болатын біздің адамдар оларды емдеуге қажет ақылы дәрілерді сататын билік бекіткен аптекалар не деген ақылсыз бизнес план дейсің мынау иә еще біздің билік басымызға у төккендерден өтемақы ретінде копейка да ала алмайтыны явно оны өздері айтты қой, 2018-де байқоңырдан ұшқан ресей ракетасы жарылып сол жақтағы қазақтардың басына тонналаған гептил төгілді соның шығынын төлеп берді ма бізге қазақстан республикасының сыртқы істер министрінің орынбасары марат сыздықовтың жауабы былай ресей тарапы шығынды өтеуге кепіл болады бірақ іс жүзінде олай емес қағазбастылық мысалы 2018 мың он сегізінші жылғы апатқа байланысты шығын әлі өтелмеді общем okay, біздің былықпастарға тфу мә деген ғой сонда қазақтың мүддесі үшін тұрып бермеген қазақтың қасіретінің өтемақысын ала алмаған мың шенеунікке біз қалай сенуіміз керек чиновниктер сендер ұялмайсыңдар ма бірақ сендер точно ұялмайсыңдар қазақстанда орналасқан полигондардағы сынық, сынақтардың кесірінен мүгедек болған мыңдаған адам бар бала бар Әй, халықты аясандар. біздің өмірімізді саудаға салып басымызға у төккенді доғарсаңдаршы әлгі союз екі ұшса елді жаппай ғаламтормен қамтамасыз етеді депсіңдер өйткен интернеттерін ұрайық қазақстан 90% интернетке қосылған деп оттап бұлтыр онлайнда қадалдыңдар ғой болды елге пайдаларын тимесе де зияндарын тимесінші шиновниктер елдің ашуы қатты өлім жазасына кесілген адамға да соңғы сөз береді ғой билік халықтың басына у төкпей тұрып ағайынмен ақылдассаңдаршы бола ма жоқ па деп ай бірақ қашан керек қылып едіңдер біздің ақылды осыны көрген соң ақылдасып түсініктеме берсеңдер де қарсы емеспіз тыңдайық ойыннан от шығады ағайын бірден айтайын ауырмаңыздар қазақстанда ауыруға болмайды арам өлесіңдер сарапшылардың мәліметі елде дәрі дәрмек сұмдық қымбаттап кеткен Мәселе маңғыстау облысында бір жылда дәрі дәрмек 23 пайызға Ел ордада 11,8 пайызға ақмола облысында 11,4 пайызға қымбаттапты басқа аймақтарда оңып тұрған жоқ бай бай, бай дүние тірі жүрсек ас қымбат үй қымбат ауырсақ дәрі қымбат өлсек зираттағы орын мен құлыптас қымбат буға айналып кетуден басқа амал қалмады бізде сұмырай саясат бар елімізде сұрқия саясат бұл әнші қарақат әбілдинаның жазбасы аса әрі көлемде ақша жедіреп деп айыпталып ұйғамақта отырған соты өтіп жатқан бұрынғы денсаулық сақтау министрі елжан біртановты қолдап жазыпты түркиядан үй алып соны елге көрсетіп сын астында қалған әнші олыңды қорға қазақ елі депті жалпы бұл қылмыстық соттың қарауында соттың шешімі шықпай ешкім қылмыскер деп танылмайтынын ескертейік және экс министрге жала жабылдыреп деп шулау сотқа қысым деп танылуы мүмкін екені де белгілі мен бұл постқа назар салмасем мұна мына сөйлем болмаса қолынан іскелетін азаматты аяқтан шалу жала жауып күйе жағу қазақтың қанына сіңіп кеткен баяғы қасиеті депті әнші қазақтың қанына мұндай арсыздық сатқындық сіңген жоқ ол қоғамдағы оңбағандардың әрекеті сондықтан аяқтан шалатын пасықтықты тұтас халықтың қанына сіңген әрекет деп бағамдау үлкен қателік бөтен жердің гүлінен туған жердің тікені артық дейтін қазақ аман болсын Алматыра медицина қызметкері спутник v вакцинасын алған соң екі күннен кейін үйінде құлап көз жұмған еді вакцина адам өлтіре ме деген сұраққа министрлік міңгірлеп жауап таппаған еді алғашында ал сәрсенбіде марқұмның жүрек қан тамырының созылмалы ауруымен ауырғанын айтып қалды демек кінәні марқұмға жаба салудың бір жақты әрекеті басталды өлген адамның сөйлемейтіні белгілі қожа еді ал вакцинаның екі компонентін ектіріп артынша көз жұмған 42 жасар алматылық бақытжан нұртазиннің өліміне қатысты әлі нақты ақпарат берілмеді ол ол ма құрманғазы атындағы қазақ ұлттық консерваториясының құрметті профессоры бақыт тұяқбаева коронавирусқа қарсы отандық қазвак ектірген баласының айтуынша содан бері жетпіс жеті жасар азаматшаның аяқ қолы ұйып үйде жатқан кейін тұрып жүріп көрмек болғанда құлапты салдарынан жамбас сүйегі сынған мұны ұлы айтты алексей цой бұған Ерге вакцина ектіре алмай дал болған өтірік есеп апарып мәжілісте масқарасы шыққан денсаулық сақтау министрлігіне менің атымнан лайфхак америка құрама штатының огайо штатының губернаторы ке қарсы екпе алған егде адамдардың арасында лоторея ойнататынын жариялады жеңімпаз 1 миллион доллар алады лотерея әрәпті сайын болады бұл халықты вакцин алуға ынталандыру үшін екен ал екпе алған жастар лотореяда тегін оқу грантын ұтып алады ал біздің билік атасының басы қазақстанның чиновниктері бір тиын бермей қалсын біздікілер тек қысым жасауды білет. талай жерде естідік егілмесеңдер жұмыстан шығарамыз дегенді ресми мойындамайды әрине жалпы қазақстанның чиновниктері мойындамаудан әлем чемпионы ғой бірінші орын халыққа сыйы қалмаған отандық чиновниктерге екінші лайфқа. сол ақштың нью джерси штатының губернаторы фил Мёрфи, коронавирусқа қарсы вакцина алғандарға бір бір бокал сыра беретінін айтты алып қойыңыздар қай губернатордікі дұрыс әрине біздің билік халыққа тек арзан нәрсені пихать етеді демек пива береді бірақ қазақстандық чиновниктерге екпе алған адамдарға сыра үлестір деп берсең ішіне су араластырып былықтырады өйткені ол жерден де жейді жемқорлар тоймайды жоға да болмайды өздері ал сұхбатқа келмей жүрген алексей цой сіз не дейсіз ынталандыру үшін не істемексіз әлде сіз президент қасым жомарт тоқаев айтқан есуші мемлекет концепциясына ашықтыққа қарсысыз ба әзірге солай сияқты олай емес екенін дәлелдеңізші менің телефон номерім баспасөз қызметіңізде бары. Нука, звандаңыз алло алло, а звандаған жоқ звондаңыз иә күтіп отырмын құрметті көрермен бәріміздің өзегімізді өртеген жайт бар ол 26 жасар қандасымыз әсел айтбаеваның қазасы туыстарына қайғырып көңіл айтамыз грузияға жұмыс істеймін деп барған жерлесімізді арсыздар азаптап көп қабатты үйдің терезесінен лақтырып жіберген бұл бір болжам өзін өзі тастап жібердірегенінде әңгіме бар демек соған мәжбүр болған тіпті әселдің өліміне оны грузияға қызметке шақырған туысының қатысы бар деген сөзде айтылды анығын тергеу айтады айыптылар ең қатаң жазаны алсын деп талап етеміз бүгін қысқа қайырамыз келесі аптада жіті толыққанды ақпаратты көрсетіп қазақ қызын өлтіргендерді реп турасын айтамыз бізбен бірге болыңыздар зәремізді алған тағы ақпарат ресейдің қазан қаласында болған қанды оқиға он жасар ильназ галявиев мектепке кіріп барып балаларға оқ жаудырған салдарынан жеті оқушы мен екі ересек адам қаза тапты жиырмадан астам адам түрлі дере жарақатын алды біз бақилық болған жандардың туыстарына қайғырып көңіл айтамыз сот қылмыскерді қазір қамауға алды бұл тұста біз сабақ алатын дүние бар ма әрине ол мектептегі қауіпсіздік қазақстандағы қай мектепке кірсең де жасы келген ата апаларымызды күзетке отырғызып қояды қару түгілі шыбығы да жоқ қолдарында олардың қой дегенін қылмыскер түгілі ана ойнап жүрген оқушы балалар да құлаққа қыстырмайды бастықтарға рахат егде адамды азақша түреп төлеп қойып күзет бар деген екіленіп есеп береді жоғарғы жақта. бұл олқылықты дереу түзеу керек екіншіден мектеп психологтарын қайта даярлау қажет сандарын көбейткенде ләзім өйткені мектепте психолог бар деген аты ғана болмаса онымен сөйлесіп көмек алғандар аз ауылдарда тіптен жоқ әй мұғалім жетпей жатқанда психолог сұрағаның қай сасқаның дейді директорлар егер ертең біздің елде қара жамылмасын десек осы екі проблеманы дереу шешу керек өйткені қылмыскер ұлтт таңдамайды бантик ұлыбританияның премьер министрі борис джонсонға сол елдің соты 535 фунт стерлинг айыппұл салды біздің ақшамен 322 жүз 000... Тенге. неге екені анық айтылмады бірақ болжам бар осыдан екі апта консервативтік партияның инвесторы елу сегіз фунт стерлинг ақшаны премьер министрдің пәтерін жөндеуге бергенін айтты теңгемен айтсақ 34 миллион теңге Анық алда белгілі болады бірақ ағылшындар бізге жете алмайды никак 34 миллион теңгеге ремонт жасайды деген не масқара ұят қой позор Ай, біздің шеноуниктер фаворит қой 34 миллион теңгеге біздің чиновниктер үйіне диванмен мен теледидар да ала алмайды өйткені отыз миллион жетпейді біздің шенеуніктерге копейка ол өйткені біздің шенділер прям стильный дизайнмен қарайды ғой бәріне сондықтан жеуді үйренгің келсе борис джонсон бізге кел қазақстанда ондай ұстаз көп құрметті көрермен нарта Ньюстың бүгінгі саны апталық қорытындысы осымен тәмәм біздің каналға жазылыңыздар лайк қойыңыз комментарий жазыңыз қоңырауды басыңыз біз сіздер үшін қызмет қыламыз